Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар осы сағатқа келіп түскен ақпараттармен таныстырады. Мен Талант Айымбетов, сурдо дұрмада Айткүл Садықова. 12 жасқа толмаған балаларын үйде қараусыз қалдырған ата-аналар жазалануы мүмкін. Өткені соңғы кездері терезеден құлау, тоққа соғылысында жағдайлар жиілеп кетті. Бұл туралы мәжіліс отырысында балалар құқығы жөніндегі уәкіл депутат Зағипа Балиева мәлімдеді. Жасалына остан біршама уақыт бұрын өз өмірмен қоштасқысы келген қыз келді. Кәмелет жасқа толмаған бойжеткеннің 5 жыл бұрын ата-анасы қайтыс болған, кейін ол өмірден бас тартқысы келіпті. Алайда 111 байланыс нөміріне хабарласып, психологтардың арқасында дер кезінде теріс ойынан арылған. Жалғызсырап жүрдім, суицид туралы көп ойладым. Сосын интернеттен сол туралы түрлі ақпарат тауып алдым. Кейін мектепте 111 сенім телефон туралы мәлімет айтылды. Оларға хабарласып, көруді шештім. Артынша психологтармен жұмыс деп, жаман ойдан арылдым. Өмірімді құтқарып қалған жандарға алғысым шексіз. Былтыр елімізде 136 бала өз-өзіне қол жұмсаған, алайда осы 111 сенім телефонының арқасында өзге 104 баланың өмірі арашаланып қалды. Зағипа Балиева балалардың құқығына қатысты өзге де мәселелермен бөлісті. Алдағы уақытта Қазақстанда балалардың қылмыстық ісін қарайтын арнайы судьялар, прокурорлар мен тергеушілер пайда болады. Мұндай мамандарды жоғары оқу орындарында дайындайды. Ребенок и взрослый человек – это два совершенно разных субъекта. Бала мен ересек адам екеуі екі түрлі субъект. Сондықтан балалардың сын қарайтын мамандар бөлек болу керек. Жалпы кәмелетке толмағандардың зорлық-зомбылыққа ұшырау проблемасы бүкіл әлемде өткір тұр. Мәселен, Норвегияда 2015 жылы жолдар мен ауруханаларда бірде бір бала өлмеген, бірде бір бала жәбір көрмепті. Қазақстанда осы мемлекет сияқты елге айналуға ниетті. Жиында 12 жасқа толмаған балаларын үйде қараусыз қалдырған ата-аналарды жазалау қажеттілігі де сөз болды. Бүгінде бұл туралы норманы әзірлеуге жұмыс тобы кіріскен. Сондай-ақ бала өміріне қатысты оң ақпарат та айтылды. Соңғы 10 жылда балалар арасындағы өлім-жітім саны айтарлықтай азайған. Жаңақорған ауданының 27 жастағы тұрғыны менингококк инфекциясы белгілерімен ауруханаға түсті. Дәрігерлердің айтуынша, қазір науқас жансақтау бөлімінде жағдайы ауыр, тұрақты, тиісті ем алып жатыр. Осы оқиғаға байланысты облыстарына штаб құрылды. Ауру ошағында мамандар эпидемияға қарсы және алдын алу шараларын жүргізіп жатыр. Науқастың инфекцияны қайдан және қалай жұқтырған әзірге белгісіз. Облыс аумағынан шықпаған, тұрақты жұмысына барып келіп жүрген науқаспен қарым-қатынаста болған жұмыс орнынан 11 және отбасындағы 4 адам бақылауға алынды. Отбасынан бір адам жұқпалы аурулар бөліміне жатқызылды. Кешегі күні жағдайының ауырлауының алдын алу мақсатында жасанды демалдыру аппаратына қосылған болатын, бірақ жағдайының тұрақтыруына байланысты қазіргі таңда өзі демалып жатыр. Барлық қажетті дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілген және емін облыстық жұқпалы ауруханалар ауруханасының инфекционист дәрігерімен Жаңақорған аудандық ауруханасының реаниматолог дәрігерлері қатаң бақылауға алған. Тікелей эфирде жаңалықтар. Бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс 20-шы сессиясы өтті. Күн тәртібінде 9 мәселе қаралды. Күн тәртібіндегі мәселелерді тұрақты кеңес отырысында түбегейлі нақтылап алған депутаттар корпусы сессияны ширақ өткізді. Депутаттар ұсынысының негізінде әрбір мәселе бойынша тиісті шешім қабылданды. Атап айтқанда 2018-2020 жылдарға арналған облыстық бюджетке толықтырулар енгізілді. Фискальды сала ұсынысы мен жарнама объектілері бойынша ай сайынғы базалық төлемақы мөлшері артты. Қан тапсырып, халық саулығына үлесін қосып жүрген донорларға қосымша көтермелеу жасалатын болды. Сондай-ақ облыс әкімдігі жанынан құрылған терроризмге қарсы ономастика мемлекеттік рәміздер жөніндегі комиссиялар құрамына өзгерістер енгізілді. Бүгін Батыс Қазақстан облысының делегациясы арнайы миссиямен Сыр еліне келді. Ақжайықтан келген ағайынды сол облыстың әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов бастап келді. Орал өңірі еліміздің бас қақпаларының бірі, Ресейдің 5-1 облысымен шектесетін стратегиялық маңызды аймақ. Сыр еліне келгендегі сапар мақсаты Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаевқа Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы деген атақты салтанат түрде тапсыру деп делегация жетекшісі Батыс Қазақстан облысының әкімі Алтай Көлгіновтың құттықтау хатын оқып берді. Ақерке Ақжайық өңірінен Сыр еліне бір топ делегация болып келуіміздің себебі біреу. Біздің Батыс Қазақстан облысында 21-ші ғасырдың басында, 2000-ші жылдың бастарында ерен еңбек еткен облыс басшысы ретінде сол еңбек ету барысында облысымыздың жеткен жетістіктерін негізге ала отырып, облысымыздың дамуына зор орасан
үлес қосқан. Батыс Қазақстан облысы мәслихатының, Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы, атағы, Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Елеуұлы Көшербаевқа берсін деген шешімді. Осы орайда облыс әкімінің құттықтауын сіздерге жеткізуге рұқсат етіңіздер. Құрметті Қырымбек Елеуұлы, сізді Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы атануыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өңірлерді дамыту жөніндегі бағдарламаларын орындауды мақсатында Ақжайық өңірінде атқарған адал еңбегіңізді батыс қазақстандықтар әрдайым жоғары бағалайды. Облыстың құрметті азаматы атануымыз өңірімізде қалған Көшербаев қолтаңбасының қоғамдық мойындалуы. Қырымбек Көшербаевтың Орал өңірінде ерекше қолтаңбасы қалды. Облысты біраз адам басқарды, бірақ ел аузында екі әкім айрықша ықыласпен айтылады, деді аға буын өкілі Ағынан Жарлы. Қырымбек Елеуұлы келгеннен кейін 3-4 жылда біздің сол облыс Батыс Қазақстан осы басқа облыстардың қатарына еніп, осындай үлкен жетістіктерге жеттік. Сондықтан енді мынау Қырымбек Елеуұлы енді облыста басшылар көп болды ғой, бірақ сол халықтың аузында жүрген Мұстафин Билялович Ихсан, сосын Қырымбек Көшербаев. Екеуі жаңағы болса елдің аузында осы уақытқа дейін ел ұмытпай. Ақжайықтағы ағайынның ыстық ықыласына облыс әкімі Қырымбек Көшербаев алғысын айтты. Шынды да күрделі жылдар болды, 2003-2003 жылдар басы қазақстан облысы үшін. Сонда керемет халық тұрады. Біз Ресейдің облысы мен шекаралас Қазақстанның басы қатпасы. Үлкен өлдіп сұрды, ауыл шаруашылығы дамыған бар. Сол мынау тәуелсіздік алған жылдарында қиыншылықтардың несін қорғалған кезінде бірге жұмыс істеп, көп шешімдері өзінің несін тапты. Ол ең бірінші сондағы елдің халықтың еңбегінің арқасында біз енді елбасының қолдауын бір дұрыс пайдаланып жақсы нәтижелерге жеттік. Басқа ақпараттар. Саяси жүйенің салдарынан қуғынға ұшырап жазықсыз жапа шеккендердің есімі өшпек емес. Атаулы күні Қармақшы ауданы Дүрінқара ауылында қуғын сүргін құрбандарына арналған ескерткіш ашылды. Өткен күннің сұмдығы тарих қатпарында қатталды. Қазақ халқының асылдарын қынадай қырған зобалаңда облыс бойынша 4000-нан астам отбасы қуғынға ұшырап 400-ге жуығы ату жазасына кесілген. Солардың сапында осы ауылдың арыстай азаматтары да бар. Тарихтың ақтаңдақ жылдарының тас белгісіне олардың есімдері қашалды. Ахмет Тұрғанбаев, Тыныштыбай Жайшылықов, Жұқа Төребаев, Сүйіндік Бекмұрзаев. Бұл азаматтар қазақ халқының басына қара бұлт үйірілген тұста елге егі боп бас көтергендіктен саяси жүйенің құрбаны болды. Десе де ерлік істері ұрпақ жадында. 12 тонналық алып тастағы ашалған арда азаматтардың есімін ұлықтау бүгінгі буынға артылған абыройлы міндет екенін көрсетіп тұр. Тұрғанбаев Ахмет деген халық жауы болып атылған сол ғұламат заманның құрбаны болған атаның шөбересімін. Сол кісілердің архивтегі мұрағаттағы іс құжаттарын тексеру барысында ішінен осы 4 адамның аты шықты атылған осы ауылдың тұрғындары. Солардың барлық құжаттарын мұрағат қорынан алып, зерттеп, осындай ауылға өскелең ұрпаққа үлгі болсын, өнегелі істерін әрі қарай жалғастыру үшін біз қазіргі таңда осында ұлықтау шарасын жасап жатырмыз. Тарихтан тағылым өткенге тағзым. Ескерткіштің ашылу рәсімінен соң көпшілік ауыл орталығына жиналды. Мақсат саяси жүйенің салқыны салдарынан қуғынға ұшыраған жандардың ерлігін тек тас тұғыр төңірегінде ғана емес, былайғы сәтте де ұрпақ санасынан өшірмеу. Бұл жолда ұлтымыздың басына қаншама қара бұлт төнгенмен, миллиондап қырылғанымызбен ұлттық рухымыз мұқалмағанына тәубе қыламыз. Сондықтан да өткеніміздің тағылымын ұмытпау бүгінгі бізге сын.
қасіретке толы қуғын сүргін жылдары халық жауы деп атылғандардың жақындары да жазасыз қалмады. Арыстардың әйел бала шағалар сол кездегі қатаң режимдегі Алжир, Карлак, Степлак лагерлеріне айдалды. Осы жан түршігерлік кезеңнің ақиқатын аудан өнерпаздары театрландырылған қойылым арқылы жеткізді. Бәрінді де сендерді тапқан ана бар. Анқа сенер адам деген дүниеде қалса, анамның ақ сүтімен, артымда қалған сәбиіммен ант етемін. Менің ерім жау емес. Тоқтар! Тұрыңдар! Отырыңдар! Мүмкін ән салып берсін, е? Алып кетіңдер! Кешегі ашаршылықта, соғыста, жаңағы қуғын сүргінге ұшыраған бабаларымыздың рухын көтеру, бұл үлкен біздің қазақ халқына тән, біздің ұрпаққа беретін тәрбиесі көп. Мына жастар айналамызда тұрған, мінекей осы ата бабасының қандай болған, елін қалай қорғаған, жерін қалай қорғаған, бабаларымыздың атын шығару мына өскелең ұрпақтың міндеті. Сұрапыл сәттің салқынын ұмыту әсте мүмкін емес. Бүгінгі бейбіт күннің бақыты үзім нанға үздіккен ол қыздар мен өмір үзілсе де үміт үзілмеген бабалардың қанымен келді. Енді соны жанымызбен сезініп елдіктің тұғырын теңселтпеу ләзім. Елдес Әбілда, Бөгенбай Абасилов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан. Шиелі ауданында талайды сарсанға салып қасірет шектірген саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай ақиқатқа айналған ата-баба арман атты митинг өтті. Тарихқа дақ болып түскен зобалаң жылдардың жарасын жазу оны ұмыту әсте мүмкін емес. Өткен ғасырдың 20-шы және 30-шы жылдары қолдан ұйымдастырылған аштықтан 4 миллионнан астам қазақ қырылып, сүйегі сай салада шашылып қалды. Репрессия жылдарында 25 мыңға жуық бозақ сұраусы оққа байланды. Олардың арасында ғалым, мәдениет және саясат саласының қайраткерлері болды. Кеңестік билік жергілікті тұрғындардың ұлттық мүдделерін қорғаушыларға, ұлттық автономия құру идеясын қолдаушыларға, ұлтшылдар, жат пікірдегілер деген жала жауып, халықтың да оларға деген теріс көзқарастарын қалыптастыруға тырысты. Алаштың арысы Мұстафа Шоқай атындағы алаңдағы бабамыздың ескерткіші 1931-32 жылдардағы аштық пен 1937-38 жылдардағы саяси қуғын сүргіннің құрбаны болған азаматтарымыздың рухына қойылған мәңгілік тағзым. Олар ұлт болашағын ойлап, елінің жерінің тәуелсіздігі, азаттығы жолында құрбан болды. Олардың есімдерін ұлықтап, еңбектерін дәріптеп, өмір жолдарын насихаттау, олардың рухының алдында тағзым ету баршамыздың міндетіміз. Тарихты таразыламай, болашаққа қадам басу мүмкін емес. Ең қиыны кеңестік жүйе халықты аштан қатырып, арыстарды атып қана қоймай, артынан ерген ұрпағын тоз-тозын шығарып, қаңғытып жіберді. Ал сол зұлмат құрбандарының ұрпақтарын әкеге деген сағынышы бүтін бір ұлттың мұң зарында естіледі. Менің әкем Досымбаев Ишанқұл 1895 жылы осы Шиелі ауданында туылған. Ол кісілер халық жауды ұсталды. Біз сол кешегі 57 жылға ақталғанға дейін халық жаудың баласы, халық жауды семьясы болдық. Содан 57 жылы ақтап алдық. 57 жылы ақталып, сол кездегі исполком президентіне айлығымен 4 айлығын берді. Кемпіріне 17-ті пенсия тағайындады. Бұлар енді жазығы жапа шеккендердің біреуі ғой, кеше жаңа айтылып отқандай. Енді алдағы уақытта мұндай болмасын, халық аман, ел тыныш болсын. Тар жол тайғақ кешкен жылдар құрбан болған боздақтарымызды еске алуға арналған шарада аудан тұрғындары Мұстафа Шоқай ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, миллиондаған жазықсыз жапа шеккен жандарды бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Шара соңында елдің жарқын болашағы мен келер ұрпақтың баянды бақыты үшін жазықсыз жапа шеккендердің рухына арнап құран бағышталды. Енді мұндай зобалаң болмасын деген тілектер айтылды. Тажмұрат Әлжанов, Алпамыс Әшірбек, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Жалғастырайық. Темекіні тәттіге айырбаста. Осындай орамен облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы қалалық демалыс саябағында арнайы акция ұйымдастырды. Шара дүниежүзілік темекіге қарсы күрес күніне орай өткізілді. Қала тұрғындарына темекінің зияндылығы түсіндірілді. Одан бас тартса денсаулықты анағұрлым жақсартуға болатынды ұғындырылды. Акция аясында тұрғындар арнайы жәшіктерге шылымдарын тастап, орнына тәттілер алды. Бұл айлықтың негізгі мақсаты халық арасында шылымқорлықтан бас тартуды дағдыландыру, сонымен қатар шылымқорлықтың адам ағзасына зиян туралы ақпарат беру. Осыған орай біздің облыс көлемінде қала және аудандарда
мектептерде, балабақшаларда және жоғары оқу орындарында мемлекеттік мекемелерде осы темекі таста тәттіге арбасы тақырыбында түрлі іс-шаралар ұйымдастырып жатыр. Салауатты негізгі біздің мақсатымыз салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Мамандар темекі шегу адамды баяу өлімге алып баратын зиянды зат екенін айтып дабыл қағуда. Әрбір ұрттал темекі адам өмірін 12 минутқа қысқартатын көрінеді. Жыл сайын дүниежүзінде шылымның кесірінен 7 миллионға жуық адам көз жұмады. 9 мыңнан астамы тері ауруына шалдығады. Адам шошырлық статистика. Адамның өмірін қысқартады, денсаулығын нашарлатады. Бұның барлығы халық үшін, ел үшін, қоғам үшін, келешек жастардың келешегі үшін, солардың салауатты өмір сүріп, ұзақ өмір сүріп, ауырмай, сырқамай, жақсы болып, денсаулықтары мықты болу үшін өткізіп отқан шара. Темекіні барлық жерде тастау керек, қою керек, арақты да қою керек, темекіні де қою керек, пайдалы жұмыспен айналысуымыз керек қой. Акция барысында тұрғындарға үгіт-насихат жүргізуде белсенділік танытқан еріктілер орталықтың алғысхатымен марапатталды. Тажмұрат Әлжанов, Иса Шәріп, Жангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы. Бүгін халықаралық балаларды қорғау күні, әлемге ортақ мерекенің дүние жүзінде салтанат құрып, бүлдіршіндерге шаттық сыйлап келе жатқанына 70 жылға жуықтады. Шуақтыда нұрлы мерекеге елімізде де айрықша көңіл бөлінеді. Облыс орталығында өткен салтанатты шара осының айғағы. Бала бақыт бақшасы атты мәдени көпшілік бағдарлама әдемі мерекелік шерумен айрықша көңіл күй сыйлаумен ерекшеленді. Балалар мен жастардың музыкалық ансамбльдер шеруі аймағымызда осымен екінші рет ұйымдастырылып отыр. Оған облыс бойынша 14 мыңға жуық бала қатысты. Ал орталық алаңда өткен мерекелік шерудің айрықша сән салтанатпен өтуіне қаладағы белсенді студенттер мен оқушылар ұйытқы болды. Өнер білімде, спортта белсенді жас ұрпақ көшін 86 жылдық тарихы бар Мәншік Мәметов атындағы Қызылорда педагогикалық жоғары колледжі бастады. Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің би ансамблі, колледждердің өнер ұжымдарымен қоса шараға қаланың 54 мектебінен талантты балғындар қатысты. Бала біздің болашағымыз, өміріміздің мәні мен сәні. Балалар құқығын қорғау күні 1953 жылдан бастап өткізілген Біріккен ұлттар ұйымы бұл бастаманы дер кезінде қолдап, балалардың өмірін, денсаулығын, құқығын қорғауды қызметтердің басты бағыттарына айналдырған. Сыр елінің төрінде де кішкентай балақайлардың мерекесі бүгін айрықша аталып өтілуде. Мерекелік шеруге қаламыздың 7 мыңға жуық оқушылары мен колледж студенттері қамтылып отыр. Домбырашылар, спортшылар, үрмелі соқпалы аспаптар оркестрінің мүшелері салтанатты шерудің ажарын аша түсті. Облыста бүгінде 67 мыңға жуық оқушы жас ұлан қатарына алынып, игілікті істерге ұйытқы болып жүр. Жас ұландықтар да үздіктер сабынан көрініп, мерекеге ат салысты. Бұл шеруге қалалық білім бөліміне қарасты 54 білім беру ұйымдарының оқушылары мен қосымша оқу әдістемелік орталығының оқушылары, өнер мектебінің оқушылары, Тасбөгет кентінде орналасқан оқушылар үйінің оқушылары, сонымен қатар Қызылорда қаласында орналасқан университет пен колледж оқушылары қатысып отыр. Оның ерекшелігі балалар өз өнерлерін көрсете біліп, және ол осы өздеріне аралған мерекені тамашалау. Балаларымыздың өмірі осындай бейбітшілік заманда өмір сүрсін. Адам өміріндегі ең үлкен бақыт – ұрпақ өсіру, бала тәрбиелеу. Бүгінгі бала елдің ертеңі, болашағы ұлттың жалғасы. Қай ел болсын, бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөлері айқын. Қазақстанда балалар құқығы туралы заң осыдан 16 жыл бұрын қабылданды. Аталмыш құжатта қазақстандық балалардың денсаулығы мықты, білімді болып өсуіне, құқықтарының сақталуына маңыз берілген. Орталық алаңдағы мәдени көпшілік шара өнер арбатында жалғасты. Қаламыздың 9 балабақша ұжымы әрбір шаңырақта бүлдіршіндер мен тәрбиешілер қолымен жасалған қолөнер бұйымдарынан көрме ұйымдастырды. Астананың 20 жылдығына өзіміздің көрмеге заттарымызды алып кеп тұрмыз. Номері 50-ші жұлдыз балабақшасының атынан келіп тұрмыз. Бүгінгі мерекеге балдарымыздың дені сау болсын, ешқашан ауырмасын. Тек қана осындай ашық аспанда балдарымыз өмір сүре берсін, бақытты болсын.
Ал мазмунды да қызықты мерекелік бағдарлама бал мекеннің сәбилеріне қуаныш сыйлады. Бұл күні жүздері бал бұлжанған балақайлар көпшілікке мерекелік тақпақтарын тарту етті. Сондай-ақ шара барысында 5 пен 12 жас аралығындағы 35 білдіршін менің сүйікті қалам атты асфальтта сурет салу байқауына қатысып, бала қиялын өрбітті. Әрбір бала, әрбір кішкентай бақытты болуға лайық. Жадыраған күлкісімен, тәтті қылығымен жан-жағын шаттыққа бөлеген балдай тәтті білдіршіндеріміз аман болсын. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Жангелді Альбаев, Қызылорда телеарнасы. Күндізгі шығарылым реті осындай, жағымды жаңалық күтіңіздер. Біздің ақпараттарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kasterka.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа-райы болжаммен танысып болыңыздар. Ауа-райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәніменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек, шаңырағы күн секілді дөңгілеп. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы бейік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үймен саунасына қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, келіндеше ләзәт алсын жан сана. Арал ауданында күнде 29, түнде 12 градус жылы. Қазалыда ауа температурасы күндізі 30, түнде 13 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндізі 31, түнде 14 градус нөлден жоғары. Қармақшыда да сынап бағанасы күндізі 31, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Жалағашта күндізі 32, түнде 15 градус жылы болады. Сабдарияда ауа температурасы күндізі 33, түнде 16 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз сынап бағанасы 34, түнде 17 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда ауа температурасы күндізі 35, түнде 18 градус жылы болады. Қызылордада күндізі 32, түнде 12 градус нөлден жоғары. Доллары 329 теңге 35 тиын. Евро 385 теңге 34 тиын. Ресей рублі 5 теңге 31 тиын. Қытай юані 51 теңге 42 тиын.